Павлодардың қазақ-түрік лицейінің 10-ші сынып оқушысы әділ қабылды. Мәскеуде өткен 48-ші халықаралық Менделеев олимпиадасында күміс медальді қанжығасына байлады. 16 елден жиналған 100-ден астам оқушы химия пәнінен білімдерін сарапқа салды. Бұл байқауға Қазақстаннан 15 оқушы қатысқан. Олар елге бір күміс, 10 қола медаль сыйлады. Әділ химия пәнін ерекше ұнатады. Күніне 3 сағаттай уақытын дайындық қарнайды. Олимпиадада қалай дайындалғаның, немесе қаншалықты білгеніңмен емес, жүйкеге түсетін салмаққа төзіп, оны жеңе білгенде ғана жоғарыдан көрінесің. 100% біліп тұрып, сасқалақтап қалатын жағдайлар кездеседі. Мен өзіммен бірге барған балалардың біліміне шүбә келтіре алмаймын, бірақ олар өз білімдерінен сәл төмен нәтиже көрсетті. Мен де солай. Бұл жерде асқан сабырлық танытқандар алтын алады. Аз уақыт ішінде 20-ға жуық зияткерлік сайыстардың жеңімпаздары мен жүлдегерлерін дайындаған жас ұстаз Алмас Ордабай Менделеев олимпиадасын ең күрделі олимпиадалар қатарына жатқызады. Жеңімпаздарды Мәскеу мемлекеттік университетінің атақты профессорлары, академиктер анықтайды. Кезінде өзі қатысып күміс жүлдегер атанған ұстаз әділдің келешегіне сенімді. Басында көмектесетінмін, қазір кейбір салаларда менен де мықты болып кетті. Енді бұл пәнді жақсы көреді бала. Өзіне мақсат қойды, ғылыммен айналысам деп, болашақта Америкада оқу бітірем деп, сондай мақсат қойды, сол мақсатына құдай қаласа келе жатыр ақырындап. Менделеев олимпиадасының жеңімпаздары ТМД елдерінің кез келген беделді оқу орнына кедергісіз түседі. Әділ қабылда шілде айында Вьетнамда өтетін дүниежүзілік олимпиадаға дайындықты бастап кетті. Әлемнің 70-тен астам елінен 300-ге жуық оқушы қатысатын білім сайысында алтын медаль алу оның бастарманы. Қарлығаш Қасиетова, Марат Игіліков, Алексей Мельницкий, Павлодар.